Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Алимкулова Мерей, екінші курс студентімін. Және дәл қазіргі таңда біз өз ата-аналарымызға мереке ұйымдастырып жатырмыз. Ол әрине 8 наурыз халықаралық аналар, әйелдер, қыздар қауымының мерекесіне орай. Ассалаумағалейкум, құрметті ата-аналар, қош келдіңіздер. Келіп жеткен мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Қазір білім министріне мен көңілім толады да, негізі постепенно барлық этаптан өткен азамат қой. Мен айтам, құдды сондай азаматтар тәрбиелеп жатыр екенсіздер сіздер. Мен айттым, келешекте білім министрінде осындай қазақи бәрін түсінетін, мына бастапқыдан мына балдарға білім беріп, этаптан бара жатқан осы балдар лайықты деп ойладым өзім. Мен сол үшін Алла жолдарыңызды берсін. Жаманат келтірме аяулы анаңа, 9 ай көтеріп әкелген жалғанға, қаттырақ тіл қатпа әкеге анаға, жүрегін ауыртпа қашанда бағала. Қатын алдым, жақсы, балаларды жақсылап тәрбиелеп, ағайларына рахмет, өздерін үйретіп жатыр, балаларды талпындырып, білмегенін үйретіп, рахмет сіздерге.